Ассалаумағалейкум, қайырлы кеш, қалдарыңыз қалай? Бүгінгі приемдарды қабылдап біттік. Енді мен сіздерге бірдеңке көрсетейін деп жатырмын. Осыған қолым жетпей жатыр еді. Біздің диванның критиктер дейді ғой, диванда жатып алып бір нәрселерді айтып жататын кісілерге және өкінішке орай кейбір жаңағы мен документпен ғана жұмыс істейміз деп документті қалай іздеуге білмейтін кейбір дәрігерлерімізге бір ақпарат берейін деп жатырмын. Қараңыздар. Бізде медицинада дәлелді медицина деген, доказательная медицина осындай иерархиядан тұрады. Ең жоғарысында, ең жоғарғы дәлел ол мета-анализ, систематический обзор, рандомизирование клинические исследования, онан кейін тұрады, сосын когортное исследование, кейс-контроль стадис, сосын мына жақта кейс-репорт ең төменгі, ол клинический случай. Ең төменгі, сосын животныйларға жасалған деген сияқты осындай зерттеулер бар. Ең жоғарғы дәрежеде ол мета-анализ деген сөз. Яғни мета-анализ ең жоғарғы дәлелді көрсететін анализ. Көрдік қой да? Енді қараңыздар, мен мынандай үстінде мына жақты қарасаңыздар, біраз өшіп тастадым. Біраз зерттеулерді қарап шықтым. Мета-анализ бұлар. Влияние витамина D на гормональный профиль женщин с синдромом поликисного мына әйелдерді жарайды. Бұл әйелдерге кіріп кетті, жарайды, бұны да көрсете салайын сізге. Витамин D-ның әйелдердің неге синдром поликистозных яичника СПКЯ-ға қалай әсер ететін тоже көрсетіп тұр, систематический обзор, мета-анализ. И нәтижесі, результаты текущего мета-анализа показали значительный положительный эффект витамина D на гормональный профиль женщин с синдромом поликистозных яичников, что должно учитываться акушерами и акушерками и гинекологами. Деп айтар едім мен. Көрдіңіздер ме? Витамин D-ның әйел адамдардағы репродуктивтік гормоналдық қызметіне қалай әсер ететіні туралы дәлелденген статья. Жарайды, дальше кетейік. Влияние витамина D на андрогены и анаболические стероиды у взрослых мужчин. Мета-анализ. Жаңа айттық қой, мета-анализ деген ең жоғарғы дәлелді көрсететін анализ. Мына жақта статья полностью. Бұл жерден қазір мен бүйтіп айландырып отырып, қай жерін выводтарын көрейік. Наш мета-анализ 17 исследованиядан тұрады. С участием 1700 адам кірген, қосылған бұл же исследованияға. Показывает, что прием витамина D может особенно повысить общий тестостерон, уровень тестостерона при дозах более 4000 миллиединиц в день и длительности более 12 недель. Көрдіңіздер ма? Тестостеронды көтеретін туралы мета-анализ. Дәлелді, мына жақта қалай жасалған, бүкіл зерттеулердің бәрі бар. Өздеріңіз нелерден қарап, и бұндай ақпарат өте көп. Мен буквально бір 10-15 минутта ғана тауып алдым осы ақпараттардың бәрін. Уровни витамина D в сыворотке и дефицит тестостерона у корейских мужчин. Кореяның зерттеулері жасапты. И бұл жерде де показывает в модели множественной линейной регрессии витамин D-ның показала положительную ассоциацию с тестостероном дейді. Тестостерон, витамин D-ның мөлшері тестостеронның көтерілуіне положительно әсер етті дейді. Өздеріңіз енді жайлап қазір нелерді тоқтатып оқып аларсыздар. Мына жақта витамин D связан с тестостероном и гипогонадизм у китайских мужчин дейді. Енді китайцтар өзінің несін зерттепті, более низкий уровень витамина D был связан с более высокой распространенностью гипогонадизма. Кімде витамин D төмен болса, соларда гипогонадизм болу ықтималдығы жоғары болып тұр дейді. Қытай еркектерінде витамин D и мужская сексуальная функция мына жерде исследованиялардың түрлері жазылыпты. При логистическом регистрационном анализе более высокий уровень повышения витамина D были существенно связаны с высоким значением эректильной функции. После коррекции витамин D важен для здоровья мужской сексуальной функции, а его значение улучшает половую функцию дейді. Бұл жерде де мынау полный статья емес.
бұл статьялар закрытый статья болған үшін тек қана мына жерде біз несін ғана, резюмесін ғана көріп отырмыз. Полный статьяны өздеріңіз ашып или сатып алып оқысаңыздар болады. Бұл жақта да положительный әсер етіп тұр дейді. Мына жақта иранский еркектерге дейді қалай әсер еткен екен. Так, подвижность сперматозоида показала положительную корреляцию с витамином D. Витамин D-ның мөлшері жақсы болу, ұрықтың жақсы болуына положительная корреляция көрсетті дейді. Енді кімде витамин D жақсы болса, соларда ұрықтың сапасы жақсы болды деген зерттеу көрсетіп тұр. Мына жерде, по-моему, жаңағы метаанализ. И мына жақта мен бір емес, бір витамин D-ның өзімен, мына жақта да, бірақ бұл почкаға әсер ететін метаанализ. Связь между витамином D и фертильностью с качеством спермы в сыворотке систематический обзор. Жетет. Кім витамин D-ның ұрыққа, гормонға, тестостеронға, стероидогенезге әсер етпейді дейді. Мына жақта әлі қаншама зерттеулер. Мен просто 10-15 минутта отырып тауып алған нәрселер. Өкінішке орай бізде сол нәрсемен айналыспайды, қалай іздеу керек екенін білмейді, қаншама метаанализдер, дәлелдердің бәрі бар, соларды іздемейді, зерттемейді, оқымайды, дамымайды, жетілмейді. И отырып алады да, диванда отырып алып, ол Ернұр доктор Айнаев қақсай береді, болмайтын нәрселерді айта береді, болмайтын нәрселерді айтпаймыз біз. Бәрі дәлелмен тұр. Метаанализден жоғары дәлел жоқ. Егер біреу келіп қазір маған айтса, міне менің мынандай зерттеуім бар, ол метаанализінен де жоғары десе, ол қателеседі. Себебі мен дәлелдің несінде көрсетіп қойдым сіздерге. Жаңа суреті қайда. Ең жоғарғы дәлел метаанализ и систематический обзор. Метаанализ тағы бір түсіндіріп кетейін. Ол бір клиникада ғана жүрмейді бұл. Бұл метаанализ деген нәрсе, мысалы Америкада, Кореяда, Японияда жасалынған зерттеулерді алып, егер сол зерттеулер рандомизированный клинический исследование болған болса, сол зерттеулерді ғана алынады. Біздің Қазақстанда жасалған зерттеу ол жақта алынбайды, өкінішке орай. Ол зерттеу метаанализға алыну үшін, ол бүкіл исследование зерттеулерін жасайтын өзінің нелері бар, требованиялар бар, солардың бәріне сәйкес келген зерттеулер ғана, оригинальный исследованиялар ғана алынады, и солардың бәрін заключениесін шығарады, қосып. Бір емес, көріңіздер, 17, 18, 19, 28, 10 жаңағындай нелер клиникалардан или 10 исследованиялардан. 10 исследованияның әрқайсында, бір исследованияның 1000 адам алуы мүмкін, 500 адам алуы мүмкін. Солардың бәрін қосып, соңғы заключение осы метаанализ шығарады. И бұндай метаанализдер осы витамин D бойынша ұрықтың сапасына, тестостерон гормонына, стероидогенезге әсер етуі, положительный әсер етуі туралы ақпараттар жетеді. Сол үшін надан болмайық, оқиық, іздейік, оқып, іздеп, пайдалы ақпарат айтып жатқан кісілерді тыңдайық. Рахмет тыңдағандарыңызға, сау болыңыздар.